Al Ramazan bul Kur'an ayı. Kur'an'ın alğaşkı ayetleri tüsken ayı. Allah Ta'ala'nın sözü kasetli Kur'an'ın tüsken ayı. Bul ayda köp köp Kur'an okumuz gerek. Aristotel degen filosof бақытты сырттан емес, жүректен іздеу керек деп айтқан. Көрдіңдер ме? Аристотель бақытты сырттан емес, жүректен іздеу керек дейді. Адам баласы Алла Тағаланы ең бірінші тану керек. Ол үшін көп кітап оқу керек. Және бір ғалым айтады. Әлемдегі ең керемет кино зал дейді, ол адамның миы дейді. Бірақ оны тек кітап оқығанда ғана түсінесің дейді. Адам баласы кітап оқу керек. Құран, Алла Тағаланың кәлемі болған Құранның өзінде ең бірінші оқы деп бастады. Оқу мен. Бабаларымызда оқу білім бұлағы, білім өмір шырағы деген. Білімді, білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады деп бабаларымыздан қалған қанат сөздер бар. Бұл Құран Алланың сөзі. Бұл Құран түскен айда біз көп Құран оқуымыз керек. Көп Құран оқуымыз керек. Құранға деген махаббат біздің жүрегімізде жоғары болу керек. Құран ертең қияметте өзін оқыған адамға шафағатшы болады. Рамазан айының ішінде әсіресе көп Құран хатым етуіміз керек. Негізі Рамазанға дейін біз дайындалуымыз керек еді. Басым көпшілігіміз Құранның әліппесін танымаймыз. Құран оқу үшін, Құраннан сабақ алуымыз үшін сізге ешкім ақша бер демейді. Мешіттерімізде арнайы діни басқармадан бекітілген білімді де білікті ұстаздарымыз мешітте сабақ береді. Әлі де кеш емес, Рамазанның алғашқы күндерінде отырмыз. Рамазанның алғашқы күндерінде әрекет етіп қалайық. Құран оқиық. Құран нұр. Құран екі өмірдің бақыты. Құран ертең біздің қараңғы қабірлерімізді нұрландыратын, дәрежемізді көтеретін Алла Тағаланың сөзі. Құранның әрбір әрпіне 10 сауап бар. Бірақ Рамазанның ішінде сіз Құранды бір хатым етіп шығатын болсаңыз, басқа айда, басқа айларда 70 рет хатым етсеңіз, Рамазанның ішінде бір хатым еткеніңіз артығырақ. Ғалымдарымыздан қалған сөз. Қолымыздан келгенше Құран оқиық. Құран Алланың сөзі.